Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala nebine Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Kımbatlı bağırlar, akki kardeşler. Biz bugün tağı da bir ikili joldau. İslam'dağı 4 ereje joldaudı odan ere oxıp, odan paydalar aluda jalgastıramız. Ostan aldıngı sabağımızda biz avtordun Allah ona rahmına bölesin. Bismillahirrahmanirrahim. Asa merimde erekşe rahmdı Allah'tın atımen bastayımın degen sözünen bastap. Jene avtor öz joldauın ne sebepten osı sözdermen bastağanının 4 sebebin algan bolatımız. Jene biz ötken sabağımızda sondayaq Автордын Мухаммад ат-Тамимидин Ас'алуллахил карима раббил аршил азими айятуллака фид-дунья вал-ахира деп өзінің оқырманына дұға еткенін және бұл дұға не мағынаны білдіретінін және онда шейх Аллах оны рахмына бөлесін өзінің оқырманы үшін бұл дүние мен ахиретте қамқорлық жасауын Және Аллах Тағала өзінің қамқорлығын өзінің салиқалы құлдарына, әулиелеріне жасайтынын және Аллахтың әулиесі кім, шайтанның әулиесі кім екендігіне тоқталып өткен болатынбыз. Бүгінгі сабағымызда біз шейхтің осы дұғасын жалғастырудағы «Ва ән еджалека мубаракан айнама кунта» وَأَنْ يَجْعَلَكَ مِمَّنْ اِذَا اُوْطِيَ شَكَرَ وَإِذَا بْتُلِيَ صَبَرَ وَإِذَا أَذْنَبَ اسْتَغْفَرَ فَإِنَّهَا اُولَٰئِ الثَّلَاثُ عُنْوَانُ السَّعَادَةِ деген сөздермен танысатын боламыз. Және бұл сөздерден пайдалар алатын боламыз. Яғни бұл сөздерінде шейх өзінің оқырмандарына деген дұғасын одан әрі жалғастырып Және сен қайда болсаң да Аллах сені берекелі етуін тілеймін. Және ол сені егер берілсе шүкір ететін, егер сынаққа түссе сабыр ететін, және егер күнә жасаса кешірім сұрайтын құлдарынан қылсын. Өйткені осы үшеуі бұл бақыттың кепілі. Бақыттың ажырамас бөліктері деген сөздеріне тоқтайтын боламыз. Автор Аллах оны рахымына бөлесін өзінің оқырмандарына, яғни біздерге құрметті бауырлар мен әпке қарындастар, қайда болсақ та берекесін тілейді. Әрі ол береке, Rabbadan ekendigin, yani Allah'tan bolatındığın osı sözlermen atap ötedi. Tabarruk, yani bereke tilew, bereke sorau, әлде бір нәрседен, ол екі түрлі болады. Шариғатпен рұқсат етілген, yani ондай береке тілеуге Allah'tan Және оның шариғатынан рұқсат бар берекетілеу, табаррук. Екінші түрі бұл шариғат тарапынан, Аллахтың діні тарапынан тыйым салынған табаррук. Біріншісі, яғни рұқсат етілген табаррук, ол табаррук аш-шарайя деп аталады. Ал екіншісі, табаррук аль-мамну деп аталады. Yani tıyım salıngan tabarruk. Tıyım salıngan tabarrukke, yani bereketlüge, bereke sorauğa keler bolsaq, onda onun misalı, әлде bir kisi taldarga, nemese tastarga barıp, solarga üy kelip, solardan bereke sorauı, nemese solardan mağan bereke қонады деп сенуі. Немесе тура сол сияқты барып үйкеліп
сол арқылы береке алу үшін әлде бір қабірлерге баруы немесе әлде бір адамдарға барып үйкелуі. Ол адамдар мейлі тірі болсын, немесе өлі болсын. Немесе олардың қолын сүйуі. Немесе сол олардың денесіне қолын тигізіп, сосын өзінің денесін сипалауы. Мұндай адам береке іздеп жатыр. Бірақ ол ондай ол берекені ала алмайды. Өйткені бұндай әдістер береке талап етудің, береке сұраудың, береке тілеудің, берекеге жетудің мұндай әдістері Аллаһтың шариғаты тарапынан тыйым салынған. Яғни ат-табаррук ал-мамну деп аталады. Және олар ширк болып табылады, яғни Аллаһқа серік қосу болып табылады. Ал енді шариғат тарапынан рұқсат етілген табаррукке келетін болса, яғни ат-табаррук ал-машру, онда береке яғни игілік үнемі көбейетін, таусылмайтын, қосыла беретін игілікті тілеу, онда ондай нәрсе шариғатта рұқсат етілген нәрселер арқылы, мысалы, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның мешітінде намаз оқу арқылы. Өйткені ол жерде оқыған бір намаз басқа мешіттерде оқыған намаздардың мыңына тең. Яғни ол жерде намаздан адам алатын береке мың раз, мың есе көбейеді. Тағы бір мысал. Мысалы, әлде бір кітап, діни, яғни шариғи кітап, Аллаһтың мейірімімен дүние жүзінде өте жеңіл және жылдам тарайды. Және ол адамдардың жүрегінде өте қуанышты қабылдау табады. Және сол адамдарға, яғни бүкіл дүние жүзіндегі көптеген адамдарға үлкен пайда алып келеді. Сондықтан да адамдар оны оқып үйрене бастайды. Бұның барлығы береке. Біздің осы оқып жатқан исламдағы төрт ереже еңбегі де дәл сондай берекелі. Өйткені ол адамдарға дүние жүзіндегі олар қай тілде сөйлемесін қанша көп пайда алып келді және алып келіп жатыр. Және бұл берекет барған сайын өсіп жатыр. Тура сол сияқты китабут таухид, яғни бір құдайшылық кітабы. Тура сол сияқты китабут таухид, яғни бір құдайшылық кітабы. Ол кітаптарға дейін Шейхул Ислам Ибн Таймияның кітаптары да дәл сондай берекеге ие болған болатын. Тура сол сияқты осы жерде төрт имамның, яғни имам Абу Ханифаның, имам Мәліктің, имам Шафиидің, имам Ахмад ибн Хамбалдың барлық еңбектерін атап өтуге болады. Өйткені олардың барлығы берекелі. Дүние жүзіндегі миллиондаған адамдарға пайда, береке алып келіп жатыр. Тура сол сияқты бүгінгі күнгі авторлардан Ибн Бас, Шейх Әлбани, Шейх Ибн Әл-Усейминнің кітаптарын айтуға болады. Сонымен автор біз үшін дұға етіп, сұрап жатқан, Аллаһтан тілеп жатқан екінші нәрсе бұл береке. Және біз аса жоғары Раббымыздан автордың тілектеріне әмин деп сол берекені бізге беруін сұраймыз.